Жамбылдық шенеунік шаруаларға бөлінетін субсидияны отбасылық бизнесіне аударып отырған. Осылайша мемлекет қаржысын меншіктеп алған ақжағалы 160 миллион теңге көлемінде пайда тауыпты. Бұл қаржы науқан кезінде бағасы шарықтап кететін жанар жағармайға жеңілдігі ретінде шаруаларға бөлінуі тиіс еді. Құжат бойынша солай болғанда. Алайда Шу аудандық әкімдігі ауыл шаруашылық бөлімінің басшысы Самат Сейдахметов субсидияны өзінің жақындарына ғана беріп келіпті. Ол үкіметтен бөлінген көл көсір қаржыны баласының, келінінің, әйелінің және ағасының шаруа қожалығына аударып отырған. Екі жыл бойы оң қалтасындағы ақшаны сол қалтасына салуды оңтайландырған шенеунік 160 миллион теңгені туыстарына таратып берген. Сейдахметовтың тарапынан былайтқанда мемлекет қызметшіге қойылатын шектеулер жүйелі түрде бұзылғандығы анықталды. Яғни бұл осы ведомстволық комиссияның төрағасының орынбасары ретінде жиынтық актілерге қол қойып келген. Осыған да байланысты департамент тарапынан ұсыныс енгізген болатын Шу ауданының әкіміне сол бойынша Сейдахметов мемлекеттік қызметтен босатылды.